Бұл негізі мақсат керек емес деген нәрсені меңзеген нәрсе емес. Бұл жерде айтып отырған нәрсеміз, жалпы осы уақытқа енді мақсат қоюымыз қиын болса, жарайды сол мақсат қоя салайықшы. Орнына өзімізге жақын бір сезім, жақын бір сөз, жақын бір құбылыс, осы нысана танау деген нәрсені алдық. Негізі табиғат екеуінің бір нәрсе, бірақ бұл жердегі анау пәлсапалық бір ойымыз, осы уақытқа енді жүрмей жатқан бір методикалар өмірімізді өзгертпесе, жарайды енді одан басқа да бір нұсқалар бар ғой, одан басқа да методикалар бар ғой, мынау нәрсені қарап көрейік деген бір меңзем. Негізі бұл жердегі ешқандай бір ойлап тапқан нәрсеміз жоқ. Армандау енді ол мақсат қою емес. Мақсат дегеніміз өзімізді ішкі бір күштерімізге, ішкі бір қателіктерімізді жөндеп, жақсымызды асырып, жоғымызды жасырып дегендей. Бұл бір жаңадан бір ойлап тапқан бір теория емес. Бұл бар дүниені қазақиландыру. Қазақ деген тіл емес ол, тек қана қазақиландыру деген менталитетімізге сәйкес қалай өзімізге меже қоямыз, өзіміздің ішкі потенциалымызды қандай анықтаймыз, жалпы өзіміздің барымызды жоғымызды бір анықтап алудың бір методикасы ғой. Бұнда бір аспаннан тауып қуаныш оңбай отырып алып түнде ертең түсінде бір көрген нәрселер емес, бәрі ғылымнан алынған нәрселер. Енді 2017 жылдың соңы жақындап 2018-ге аяқ басқалы жатырмыз ғой. Сондықтан өткен жылды қорытындылап келер жылға бір жоспар қоятын уақыт келді. Біздің мақсатымыз сол қазір адамдармен, өзіміздің көрермендерімізбен, бізге келіп жүрген қонақтарымызбен солмен бөлісу, сол ақпаратпен. Себебі мойындау керек, бізде адамдар әлі өзінің алдына дұрыс жоспар қоя алмайды, дұрыс мақсат қоя алмайды, дұрыс нысана қоя алмайды. Мақсат ол бүкіл батыстық кітаптардың барлығын мақсат қой алдыңа, иә мықты боласың деп айтады мысалы. Бірақ өкінішке орай неге осы уақытқа дейін істейтін біз сол мақсаттар жүзеге асатын еді ғой, бірақ аспай жатады. Сондықтан біз айтып жатырмыз, нысана қойыңдар алла, нақты сендерде бір нақты бір нысана болсын, соған ғана бағыттаңдар бүкіл күштеріңді, күштерің жан жаққа шыға бермеңдер. Сол кезде ғана сендерде бір нақты бір нәтиже болады, нақты бір жетістік болады, иә нақты бір жеңіс болады. Негізгі мақсаты осы курстың, жаңағы тренингтің 6 қаңтар күні болатын. Ол ең алдымен адамдармен өзіміздің тәжірибемізді бөлісу. Біз қалай өткен жылды қорытындылаймыз, біз қалай келер жылға қалай алдымызға мақсат қоямыз, қалай нысана қоямыз, сондай қалай нәтижеге тезірек жетеміз, сол мақсат болады. Жаңа жылға жаңа мақсат қою өте маңызды. Негізі жаңа жылға емес, әрбір жылға, әрбір айға да мақсат қоюға болады. Ол деген сіздің сол жылдағы күндерді бекер өткізбеуіңізге себепші болады. Бағана айттым ғой, адам экологиялық болу керек. Керек емес амалдарды неғұрлым істемеген дұрыс та. Бірақ біз кей кезде анау мынау деп түрлі мысалы артық іс-әрекеттер жасап жатамыз. Сол артық іс-әрекет жасамау үшін мақсат қою керек. Сонымен сіздерді бұл енді айтқан философиялық трактаттан нағыз тірлікке көшетін амалға шақырамын. 6 қаңтар күні сағат 11-де өзіміз үйреніп қалған Smart Point коворкинг орталығында болатын мақсат жоқ, нысана бар атты авторлық тренингіме шақырамын. Сол жерде бұл тақырыпты ашып айтатын боламыз. Күтеміз сізді.